Жарылыс кезінде босанған келіншек, арыстағы жарылыс кезінде перзентханада жатқан әйелдер эвакуациялық орындарына жіберілген. Алайда баяу қимылдаған 22 жастағы жүкті келіншек көпшіліктен қалып қойған. Жас ананы сол мезетте толға қысқан. Арғарай тілші тарқатып айтсын. Арыстағы перзентханада екінші баласын босанғалы отырған кенжегүл Бегасыл дүмпуді ести сала елмен бірге сыртқа шығады. Алайда көлік таппаған соң 41-ші разъезд деп аталатын аймаққа дейінгі 8 шақырым жолда жаяу жүріп келеді. Қасында әскери қызметкер де болыпты. Жасананың айтуынша оған жолда білім және ғылым министрлігінің өкілдерін тасып жүрген жүргізуші тоқтаған. Аймақ жолын дұрыс білмейтін көлік жүргізушісі адасып жүрген кеншекті Қазығұрт аудандағы Ақтас елді мекеніне жеткізеді. Ауруханаға жете алмаған кенжегүлді ауыл тұрғынының үйінде министрлік өкілдері босандырып алған. Ай күніміз жетіп, сол жерде бір ауылдағы сол Ақтас деген үйдегі бір үйесінің аты Гүлмира. Өте алғыс, өте шексіз алғысымды білдіремін ол кісіге қонақ жайлық үшін бізді үйіне кіргізіп, сөйтіп акушеркамыз жаңағы комиссия мүшесі Балбөпе. Сол кісіге де рахметімді айтамын ерекше. Сол екі кісі бізді мен босандырып алды. Сол аман-есен осы қызды дүниеге алып келдік. Ана мен баланың жағдайы қазір тұрақты, дәрігерлер тиісті медициналық тексеруден өткізген. Жарылыс кезінде дүниеге келген кішкентай Камиля басқа балаларға қарағанда өте пысық екенін байқатып үлгеріпті. Мен оны қабылдадым. Келген кезде жағдайы өте ауыр, стрессте, қорыққан, сондай жылайды, еш жерін көрсеткісі келмейді, сондай ауыр жағдайда түсті. Бірақ біз психологпен жұмыс жасадық, өзімен жұмыс жасадық. Содан кейін, енді үйде туғаннан кейін бұл, біз оның жаңағыдай көріп, жыныс жолдарының бәрін көріп, жыртық бар ма, тігілетін жерлері бар ма, соны осмотр жасадық, наркозбенен өтсепет етіп ұйықтаттық, өзіне келтіріп барып, сосын жаңағыдай алғашқы жәрдем көрсеттік. Арыстағы жарылыстың салдары кімге болса да оңай тиген жоқ дегенмен сын сағатта сабыр танытып өзінің де перзентінің де өмірін сақтап қалуға барынша күш салған жас ананың ерлігіне тәнті болғандар көп. Қазығұрт ауданынан Динар Нақпек, Ербол Мақашев, Тұран Ньюс.